Еліміздегі синтепоп жанрының атасы ғалымжан Молданазар биыл өзінің командасын жинауда. Молданазар Орынхан атты шәкіртін елге қазан айында таныстырған болатын. Енді міне Әли атты жаңа әншіні арнамызға алып келді. Ал оның қолына микрофон тие салысымен шығармашылығындағы қуанышты жаңалықтармен бөлісе кетті. Ән жинақтың аты Түймедақ, оның ішіне үш ән кіреді. Ғалымтор дос, бәрі жақсы болады және Түймедақ әндері. Әндері жайлы ашып айтпай ақ қой, айқолардың барлығы 1-ші желтоқсаннан бастап барлық платформаларға жүктелген, оны халықтың өзі тыңдап бағасын беруші тар. Айтпақшы, бұл тректердің авторы Әлидің өзі. Ән жазуды мен осыдан 4 ай бұрын бастадым. 4 айда сапалы дүние шығаруды ғалымжанның өзі үйреткен ау. Ғалымжанға жұмыс жасаған кезде жұмысқа қатал қарайды. Айтпақшы, Әлидің аға деп айтуы да бекер емес, өйткені қос әншінің арасында туысты қарым-қатынас бар. Дегенмен тәртіпті Молданазар қатаң ұстайды. Бос уақыттарында да шығармашылықпен айналысқандарын қадағалайды. Өзіміз балдар арамызда ойластырғанбыз. Бірге қосылып, әркім өз жанрында ән жазғымыз келеді. Бұл бүгінгі айтар жаңалықтарының соңы емес. Жас әнші қазір тыңдармандарға мынадай дүние дайындап жатыр. Қазір арамыз жылып қалар клипіне, арамыз жылып қаларға анимациялық клип жасаған Темірбаев Амал, Түймедаққа да пластилиннен клип жасап жатыр, ол да анимациялық болады, Құдай қаласа 2 айда шығып қалады. Ал оларды елге ұсынып болған соң тағы да тректерді шығармақ. Олар 2 дайын ән, ол көктемде немесе жазда шығып қалуы мүмкін. Құрметті көрермендер, Молданазардың жаңа жобасы Әлидің тректерін тыңдауды ұмытпаңыздар. Ұнап жатса, өздеріңізге жүктеп, әлеуметтік желілерде қолдау білдіріңіздер.